Қазақстан ет экспортын арттырды. Ұлттық статистика бюросының дерегінше, бұл 42 мың тоннадан аса мал еті шетелге жіберілген. Оның жалпы құны 121 миллион ақш доллар. Осылайша сауда айналымының көлемі өткен жылға көрсеткішпен салыстырғанда 31,5% көбейген. Еліміз негізінен етті Өзбекстан, Біріккен Араб Әмірліктері мен Евразиялық экономикалық одаққа мүше мемлекеттерге сатады. Импорт көлемі де аз емес. Қазақстан етті Үндістаннан, Бразилия мен Моңғолиядан және Аргентинадан тасымалдайды.